16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Алла Тағала қажылық арқылы әлем мұсылмандарын өз қыблаларына жақындатады. Күнделікті 5 уақыт намаз кезінде жүздері бұрылатын Қағбаны жақын жерден көрсетеді. Қағбаны өз көзімен бір көрген мұсылманның иман дәмін сезбей қалуы, оны жақсы көрмей тұруы мүмкін емес. Қашанда оны қайта көруге аңсарау ерекше сағынып тұрары хақ. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям үймен қоштаспайынша ешкім Меккеден кетпесін деген. Қоштасу тәуабы қажылық уәжіптерінің ең соңғысы. Қажылық парызының атқарылуы мұсылман жұртшылығының өзара ынтымағымен бірлігін күшейтіп, иманын нықтай түсті. Осы тұста Ансар Круиз компаниясымен келген қажылардың тағы да бір әсерін білмек болып, оларға микрофон ұсындық. Қажылығымызды орындап, міндетімізді атқардық. Алла қаласа, Мединаға сапарға шыққалы жатырмыз. Аман есен ауылымызға оралайық. Дендеріңіз сау болсын, балашаларыңыз аман болсын. Я Алла, я Алла. Қажылыққа келе берейік. Енді сау болып аман болайық. Сіздер мен біздер енді мына қажы атанып кетіп жатырмыз. Алла сол қажылығымызды қабыл қылған болсын. Бұдан кейінгі өмірімізде де Алла Тағала бізді осы қажылығымыздың мархаметімен жақсы өмір сүруіміз нәсіп етсін. Елімізге барғаннан кейін жаңағы осы жерге қалай келсеңіздер сондай күйде жақсы болып жүрулеріңіз Алла нәсіп қылсын. Қабыл болған қажылықтың сыйы жәннат деген ғой. Алла Тағала бізге жәннатты нәсіп қылсын. Ол жәннатқа бару үшін де ары қарай да амал істеуді бізге нәсіп қылсын. Қажылықтан кейінгі өмірде адамға үлкен жауапкершілік жүктейді. Қажылықтан кейін мұсылманның өмірінде жақсы жағынан үлгі өзгерістер орын алу керек. Қажылыққа барған адам айналасындағы адамдарға үлгі көрсететіндей дәрежеге жетуі тиіс. Дініміз мұсылманнан осыны талап етеді. Ал халқымыз қажының аузынан салихалы сөз естіп, бойынан көркем амалдарды көргісі келеді. Егер пенде осы дәрежеден көрініп жатса құба-құп. Сол секілді қажылар да ұлық сапардан оралған соң қажы деген атқа сай өмір сүруге тырысуы ләзім. Нұрболат Қуанышбекұлы, Алмас Қалиев асыларына Мекке қаласынан.